Икея компаниясы АКШ пен Канададағы Мальм сериялы 29 миллион шкафын кері қайтар болардың өндірісін тоқтатады. Бұл қауіпсіздік мақсатында қабылданған шара. Өйткені шкаф балалардың үстіне құлаған жағдайлар тым жиілеп кеткен. Осындай бұл жағдайлардың салдарынан екі елде 6 бала мерт болып 36 бүлдіршін жарақат алған. Компания өкілдері болса оның себебін басқа жақтан көреді. Айтуларынша жиһаз құламас үшін тұтынушылар оны қабырғаға бекітіп қою керек.